Биыл Орта Азиядағы таулы аймақтарға қар біршама көп түсті. Мамандар көктем шыға жылға-жылға мен аққан су Сырдарияны толтырып, сел болу барын айтады. Сырдың ең соңында жатқан Қызылорда облыс аумағында өзен бойындағы едмекендерді су баспас үшін Көксарай су реттегіші салынған. Ол қазір толық қуатымен жұмыс істеп жатыр. Сырдариядағы судың деңгейі қаншалықты? Бұл туралы бізбен тікелей байланысқа шыққан оңтүстік Қазақстан облысындағы тілшіміз Әбдез Рахманұлы айтып береді. Саламатсыз ба, Мақпал? Дұрыс айтасыз. Мамандар биыл қар қалың түскен соң Алатау мен Памир тауларының шыңдарындағы мұздықтардың қалың болғандығын айтады. Бұл көктемде жоғары жақтан келетін селдің, судың көп болатындығын білдіреді. Оңтүстік Қазақстан облысында бұған дайындық толыққанды жүргізіліп жатыр. Жалпы Сырдарияның суы Кеңес одағының кезінде энергетикалық, ирригациялық жүйеде қолданылған болатын. Бертінде бұл жүйе бұзылды. Қырғызстан өзіндегі сақтаған суды, тоқтағылдағы сақтаған суды қыстың кезде жібере бастады да, ол су Шардараны ернеуіне дейін толтырып, жағасын бұзатын жағдайға дейін жеткізген болатын. Ал Шардара артық суды Сырдарияға жіберген кезде оңтүстік Қазақстан және Қызылорда облыстарының аумағындағы өзенің бойында тұратын 400 мың тұрғыны бар 71 елді мекенді сел шайып кете беретін. Міне осы жағдайларды болдырмау үшін Көксарай су реттегіші салынды. Көксарай су реттегішінің әлеуметтік маңызы басым. Қазір жоғары жақтағы Шардара су қоймасында 3 миллиард текше метр су сақтаулы тұр. Ал Сырдариямен қанша су келіп жатыр? Көксарай су реттегішінде қанша су бар? Және өзеннің бойындағы Қызылорда облысының аумағындағы елді мекендерді көктемде сел алатын қауіп бар ма, жоқ па? Бұл туралы Көксарай су реттегішінің бастығы Құрманбек Рамашов мырза айтып береді. Құрыке. Қазіргі таңда Көксарай су реттегішінің барлық кей гидротехнический сооружениесі қалыпты жағдайда жұмыс істеп жатыр. Шардара су қоймасынан келіп отырған судың мөлшері 700 куба, соның 400 кубический метр секунды аралды толтыруға кетсе, 300 кубыны біз Көксарай су реттегішінің су қоймасына қабылдап жатырмыз. Барлығы қазір қабылданған судың көлемі шашеде 900 куба. Осы Құда қаласа наурыздың аяғына дейін біз су қабылдауға міндеттіміз, су қабылдаймыз. Барлық судың көлемі 3 миллиардқа дейін жетеді. Қазіргі таңда осындай мынау Қызылорда, мынау Қызылорда оңтүстік Қазақстан облысының осы судың жанында орналасқан елді мекендерге ешқандай қауіп жоқ деп сендіремін. Себебі осы Көксарай су реттегішінің негізгі міндеті осы орналасқан елді аумақтарға судың астында қалдырмау. Сол үшін біз қызмет етіп жатырмыз бүгін таңда. Сырдарияның бойындағы қалыптасқан жағдай туралы айтып берген Көксарай су реттегішінің бастығы Құрманбек Рамашов. Мақпал. Рахмет, бізден бірге тікелей байланысқа шыққан Әбдез Рахманұлы. Хабарымызды жалғастырамыз.